Абай атындағы орталық кітапханасында Жамбыл облысының 85 жылдығы мен қала күніне орай кітапхана оқырмандарының шығармашылық әлеуетін көтеру, поэзияға қызығушылығын қалыптастыру мақсатында тарихы терең жыр шаһар атты поэзия кеші өтті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл кеш Тараздың тарихи құндылықтарын, рухани байлығын жастар арасында кеңінен таратып, әдебиет арқылы ұрпақтар сабақтастығын жалғастыруды көздейді. Кешке Қазақстанның белгілі ақындары Ербол Қамбатыров, Үміт Бейтенова, Нұржан Әліш, Марал Хантөре қатысты. Әдебиет майталмандары қала тарихын, оның рухани байлығын және мәдени мұрасын өлең арқылы жырлады. Олардың әрбір өлең жолдары жиналған жұрттың жүрегіне жетіп, ерекше әсер қалдырды. Тарихы терең жыр шаһар атты бүгінгі поэзия кеші Жамбыл облысының 85 жылдығына және Тараз қаласы күніне орай ұйымдастырылып отыр. Кештің негізгі мақсаты кітапхана оқырмандарының шығармашылық әлеуетін көтеру және поэзияға деген қызығушылығын ояту мақсатында ұйымдастырылып отыр. Поэзия кешінің қонақтары республикаға танымал айтыскер ақын Ербол Қамбатыров және Үміт Бейтенова, сонымен қатар Тараз қаласының жақсы ақындары Нұржан Әліш және Марал Хантөре. Сонымен қатар бүгінгі поэзия кешінде ақындарымыз өздерінің шығармашылығынан өлеңдер оқыса, кітапхана қызметкерлері ақындарымызға арналған кітап көрмесінен библиографиялық шолулар жасайды. Айтулы кештің құрметті қонағы болған ақиық айтыскер ақын Ербол Қамбатыров бұл шараның маңыздылығына ерекше тоқталып өтті. Ол Тараз қаласының шайырлар ордасы, әдебиет пен өнердің қасиетті бесігі екендігін айта келе, осындай поэзиялық кездесулердің қаланың рухани дамуына зор үлес қосатынын атап өтті. Жамбыл облысының 85 жылдығы мен мынау Тараз қаласының күні мерекесіне қарсаңда өтіп отқан Абай атындағы мынау кітапхананың іс-шарасы бүгін өте бір мәресіне, өзінің мақсатына жеткен бір шара болды. Өйткені жалпы шығыс шайырларының ордасы болған бұндай іс-шараның Таразда өтіп тұруы заңдылық сияқты. Көңілің толып отырған нәрсе мынау жас ақындармен бірге мынау тамаша тыңдармандардың, соның ішінде өлең құмар, ал мәселе жас ақындар емес, тыңдарманның өзі қазіргі сөз тыңдай білу, оның ішінде өлең тыңдай білу деген бұл үлкен қасиет. Іс-шара соңында Тараз қаласы орталықтандырылған көпшілік кітапханалар жүйесінің директоры Ұлболсын Сәулебаева қорытындылап, кеш қонақтарына қазақ поэзиясының көркем үлгісін жасап, кітапхана оқырмандарына рухани азық сыйлағандары үшін ризашылығын білдірді. Фархат Қаумен, Аслан Қожахмет, Фәлімжан Ақбаев, 77 News.